Ақсу қаласында мемлекеттік тілде іс жүргізу нормалары және аудармасы тақырыбында семинар өтті. Аталмыш шараға 50-ге жуық мемлекеттік қызметші мен іс жүргізуші қатысты. Семинарды облыстық мәдениет тілдер дамыту және архив ісі басқармасы ұйымдастырды. Басты мақсат іс жүргізетін мамандарға құжаттарды сауатты жүргізуге жол сілтеу, көрсету, үйрету. Негізгі мақсаты іс жүргізуде сонымен қатар термин қолдануда қателіктер жібермеу. Бүгінгі семинарға Ақсу қаласынан 50 адам қатысып отыр. Семинар қатысушылары екі топқа бөлініп жұмыс істеді. Тілтанушы ғалымдар оларға ақпарат беріп, тәжірибе негізінде қолдану әдістерін көрсетті. Болашақта бекітілгенде отырған латын графикасында оның жазылуы, ерекшеліктері, заңдықтары туралы түсініктеме береміз. Және ең бастысы, бүгінгі біздің қоғамымыздағы мемлекеттік іс қағаздарын және сөйлеу әдебін аударма тілінде қалай ресімдеу керек, сол туралы түсініктеме беріп, және оны практика жүзінде дәлелдеп үйретеміз. Шараға қатысушылар семинардан мол азық алғандарын жеткізді. Сондай-ақ жиын барысында орфографиялық, пунктуациялық ережелер, аудармадағы қателіктер талқыланды, мәтіндер мен редакциялық жұмыс жүргізілді. Семинар соңында тыңдаушыларға сертификаттар таратылды. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.